Армысыздар, Алматы телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Абай облысында 30 жастағы қызын өлтірді деген күдікпен анасы қамауға алынды. Жантүршігерлік жағдайдың мән-жайы анықталып жатыр. Талдықорғанда тұрмыстық қатты қалдықты төгумен айналысатын кәсіпкерлер жұмыссыз қалуы мүмкін. Басымдық неге? Бір ғана компанияға беріліп отыр. Ұлтарақтай жерде үш тұрғын үй. Жаңаөзендіктер іргеден салынған үй құрылысына наразы. Жұрт талабы негеленбеген. Тасқыннан зардап шеккен құлсарлықтар қыркүйекте қоныс тойын тойлайды. Қанша баспана салынып жатыр? Атыраудағы ахуал сәлден соң. Абай ауданында жоғалған қызды іздеу жұмыстары жан түршігерлік қорытындыға келді. Бұған дейін Динара Досымбекованың анасы қызым жоғалды деп арыз жазып, еріктілер мен полицейлерге хабарлаған. Оның сөзінше Динара 26 мамырда ауыл станциясынан Семей қаласына аттанып, бірақ діттеген жеріне жете алмапты. Бастапқыда полицейлер барлық такси жүргізушілерін тексерген, алайда қыздың өлі денесі анасының үйінің маңынан табылды. Қазір ол адам өліміне қатысы бар делінген басты күдікті. В результате принятых сотрудниками полиции мер... Полиция қызметкерлерінің жүргізген шараларының нәтижесінде 30 жастағы қыздың жоғалуының мән-жайы анықталды. Кісі өлтіру дерегі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті әйел қамауға алынып, тергеу амалдары жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Талдықорғандық жеке кәсіпкерлер құқығымыз тапталды деп шу шығарды. Олар ұзақ жылдан бері тұрмыстық қатты қалдықтарды төгумен айналысып келіпті. Айтуларынша шенеуніктер енді бір ғана компанияға басымдық берген көрінеді. Соның салдарынан оннан аса жеке кәсіпкермен мұндағы 80 шақты адам жұмыссыз қалмақ. Талдықорғандық әріптесім тарқатып айтады. Әкімдікке базына айта келгендер бизнес өкілдері. Олар шенеуніктерге бізді қолдаудың орнына бөгет болып жатырсыздар деп қынжылды. Шағым айтқандар 10 жылдан бері жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, қаладағы тұрмыстық қалдықтарды төгумен айналысыпты. Бірақ ендігіде олар көп қабатты үйлерден де жеке сектордан да тапсырыс қабылдай алмайды. Өйткені жергілікті әкімдік бар жұмысты жуырда тендер ұтқан бір ғана компанияға жүктеген. Мы частные предприниматели остаемся просто без работы. Бастапқыда бізді де жеке секторға жұмылдырады деп ойлағанбыз. Алдын ала ескертілмеді, әкіммен кездесу болған жоқ. Тендердің өткенін де білмей қалдық. Жергілікті газетте жарияланған жаңалықты бізден бұрын Алматыдағы компания оқып алған дегенге кім сенеді? Әкімдік өкілдерінің де айтар уәжі бар. Елігінде бір-екі ғана жүк көлігі барлар облыс орталығынан шығатын қоқысты тазартып үлгермейді. Сондықтан тендер арқылы бір ғана операторды анықтап, 5 жылға келісім шартқа отырдық дейді. Ал жергілікті кәсіпкерлер заңды тұлғаларға қызмет көрсете алады. Біз қала бойынша бір оператор айқындадық. Бір оператор, жаңағы біз қала бойынша сол жұмысты жүргізу керек. Біз бұл кісіге де айттық, кіріңіздер, атсалысыңыздар, қатысыңыздар деп. Біздің қойып тұрған системамыз бар ғой, жаңағы күнделікті көп қуатты өндірден және жеке сектордан бір аптаса бір рет деп тұрмыз ғой, соны бұл кісілер жасай алмаймыз деп шығарып отыр. Жуырда қоқыс тарифі де адам басына 379 теңге болып бекітілді. Баға қымбаттады деген сөз. Ал бұған дейін жеке кәсіпкерлер 300 теңгеден алып отырған екен. Поднятие тарифа. Тариф не был обоснован. Тарифті негізсіз көтеріп отыр. Баға қымбаттайтыны туралы ешбір жерде жарияланған жоқ. Қоғамдық тыңдаулар өткен жоқ. Не мақсатпен көтереді? Қаншақша қайда кетеді дегенде есеп болмады. Бұл соманы халықтың қалтасы көтермейді. Олар бағаның көтерілуіне қарсы шығып жатыр. Кәсіпкерлер шенеуніктердің шешімімен келіспейді. Айтуларынша аталған жағдайда шикілік көп. Сондықтан бұл іске құзырлы органдардың араласуын сұрайды. Ал өткізілген тендер мен әкімдіктегілердің іс-әрекеттерінің қаншалықты заңды екені алдағы уақытта белгілі болады. Меруерт Сабыртай, Мира Санитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысынан. Ал жаңаөзендік тұрғындардың наразылығы әлі де басылмай тұр. Үй іргесінен үй тұрғызып мазамызды алып деген азаматтар шағымға құлақ аспаған кәсіпкерге ашулы. Көпшілік жаңа тұрғын үйдің құрылысына әу бастана қарсы болған екен, бірақ түйін тарқамай іс тіпті сотқа жеткен. Өңірдегі әріптесім Жасұлан Мұқан жағдайды жеткізсін.
Самал шағын ауданының байырғы тұрғындары бұған дейін базын айтып талай есікті қаққан. Мұндағы даудың басы іргедегі үй. Баспанамызға енді күн түспей қалды деген бұқара мәселе көтерілген мекенжайға бұған дейін талай шенеунікті шақыртыпты. Нәтиже болмаған. Ал бүгін оқиға орнына қалалық соттың судьясы арнайы келді. Жағдайды біліп, жай жапсарымен танысу үшін әкімдік өкілдері де ағылыпты. Қайда барсаң, ояққа бар деді. Сотқа барасың, қайда барсаң, сояққа бар деді. Мен жерде де бірінші этаж болады, мұнда екі этаж болады деді. Содан біз үндеген жоқпыз оларды. Алдында да осы деген әкімшілік шақырғанда мына Жансейіт келді ғой, осы қабылдамаң деп. Қасымда тұрып айтты ғой архитекторіне. Қабылдамаң деді мынаны. Бұрын бұл аумақ автотұрақ орны болған. Құрылыс басталғанда тұрғындар наразылық танытып, бар жұмысты тоқтатуға тырысыпты. Бірақ әрекеттерінен түк шықпаған. Ал қазір ұлтарақтай жерде үш тұрғын үй бой көтерді. Мен бұл саланың маманы емеспін, мен сотпын да. Мамандарды қатыстырып отырмын. Мамансыз-ақ менің көзімше бұл жерде заң бұзушылық орын алып жатқан сияқты. Енді көршісіз ғой, бүгінгі таңда көрші ағайыннан да жақын. Сондықтан өзара келісетін болсаңыз, сот оған ешкімнің құқығын бұзбайтын болса, оны бекітіп беруге қарсы емеспін. Бұл жағдай жаңа баспанаға қоныс аударып келгендерді де алаңдатады. Үйлеріне толықтай жөндеу жасап кіріп алған олар мәселенің бір жақты болуын сұрап отыр. Ал даулы кездесуге құрылысты жүргізген кәсіпкердің өзі келмеді. Басшы орнына компанияның өкілі бой көрсетті. Айта кетейік, бұған дейінгі сот отырысында аталған мәселе шешімін таппаған. Істі жан жақты сараптау әлі де жалғасады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, Алматы телеарнасы, Маңғыстау облысы. Ақ жолтай ақпар. Су тасқыны кезінде зардап шеккен Құлсары қаласының тұрғындары қыркүйек айында қоныс тойын тойлайды. Қазір өңірдегі ахуал тұрақты, құрылыс жұмыстары да қарқынды жүріп жатыр. Ал Атыраудағы Жайық өзенінің су деңгейі кешелі бері түсті. Қала маңындағы барлық нығайту, бекіту жұмысы 100% аяқталған. Осы және өзге де ақпарды өңірдегі әріптес баян етсін. Құлсарлықтар біртіндеп қалыпты өмірге қайта бейімделіп жатыр. Бүгінде өңірде 100 үйдің құрылысы басталды. Жаңа үйжайды алуға әзірге 20 адамнан өтініш түсіпті. Ал баспанасы бүлінген 2000-нан аса тұрғынға өтемақы толығымен берілген. Барлық инерттік материалдар, құрылыс материалдары жеткілікті. Мұнда әрбір мекемеде бір 50 жұмысшыдан қамтылған барлығы 3 участокте. Жұмыстар деген ағымдағы жылдың бір қыркүйек айында тапсыру жоспарланған осы 100 үйді. Қазір өңірде өзге аймақтардан келген күштік құрылымдардың жұмысы жалғасып жатыр. Қауіпті аумақтар толық бақылауда. Ал Бесікті, Талғайран, Қайыршақты сынды ауылдық округтерде апаттың алдын алу жалғасып жатыр. Бұған дейін елдің есін алып арнасынан асқан Жайық өзенінің су деңгейі кешелі бері көтерілмеді. Десе де бөрікті аспанға туға әлерде, дейді жауаптылар. Бүгінгі күнгі көрсеткіш бойынша 597 сантиметрді көрсетіп тұр. Қала аумағында Жайық өзенінің деңгейі максималды түрде 600 сантиметрді құраған болатын. Бүгінгі күні 3 сантиметрге төмендеп, қазіргі таңда бізде қауіпті дейтін аймақтар бар. Атап айтсақ, Алмалы және Қайыршақты ауылдық округтері және Сокалок, Сарыөзек арналары қауіпті аймақтарға жатады. Сол себепті Жайық өзенінің көтерілу фактісі тіркелмесе де, ол аумақтарда тәулік бойы кезекшіліктер атқарылды. Кезекшілік екі ауысымға бөлінген. Біріншісі таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін болса, екінші ауысым кешкі 8-ден таңғы 8-ге дейін ұйымдастырылды. Соңғы 5 күннен бері Ерғалиев Таңдай бағытындағы жолды су басып жатыр. Судың көп мөлшерде келуіне байланысты топырақ пен асфальттың ылғалдылығы артқан. Қазір көлік қозғалысына шектеу қойылды. Облыс аумағында су тасқынына байланысты тас жолдардың кейбір бөлігін су шаюда. Қазіргі уақытта Хамит Ерғалиев, Махамбет ауданының ортасына қатынайтын республикалық маңызы бар тас жолдың бір бөлігін су шаюына байланысты жүк көліктеріне уақытша шектеу енгізілді. Алайда бұл арамен жеңіл көліктер жүруде. Аудандардағы ахуал жалпылама айтсақ қалыпты. Мәселен, Махамбет пен Индер толық бақылауда. Ал қалар кезіндегі Жаңаталап пен Еркін қаладағы су деңгейі шекті межеге таяп қалды. Сәлімбек ғалым, Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Ал Петропавл қаласының тұрғындары қоныс тойды тойлауды бастап кетті. Өңірде пәтер кілті 70-тен аса отбасыға табысталған екен. Ерекшелігі, шаһар тұрғындары баспананы өздері таңдайды. Мәселен, 200-ден астам адам Солнечный 2 ықшамауданында салынып жатқан үйлерді жоғары бағалаған. Себебі мұнда балабақша құрылысы да қарқынды жүріп жатыр. Қала тұрғындарының су тасқынынан кейінгі жағдайын толығырақ тілші тарқатады. Вот мы только переехали, мы безумно рады, теперь это наш дом.
Баспанасы қайта жөндеуге жарамайтын жандардың бірі Анастасия Дымчак. Ал қазір ол жұбайы және екі баласымен бірге алғашқылардың бірі болып жаңа пәтерге қоныстанды. Мы довольны, у детей своя комната. Дән ризамыз, енді балалардың да жеке бөлмесі болады. Барлығымыздың қуанышымызда шек жоқ. Біз таңдаған пәтерлердің ішінде көңілге жаққаны осы болды. Бағалау комиссиясының жұмысы әлі аяқталмады. Су тасқыннан зардап шеккендерге тұрғын үйден жеке пәтер, немесе ықшам аудандағы жер үйдің бірін таңдауға мүмкіндік беріледі. Квартираларда алып атқан адамдар бар. Бүгінгі таңда 70 астам квартира сатып алынды. Тұрғындар ақырында көшіп жатыр үйлеріне. Одан бөлек, солнышындағы үйлер квадратурасына қарамай беріледі. Тұрғын үйлерден бөлек, мұнда қажетті инфрақұрылымды қалыптастыру мақсатында жұмыстар атқарылып жатыр. Сондай маңызды нысандардың бірі күз айында қолданысқа берілетін балабақша. Сейчас производятся земные работы. Қазір жұмыс қызу. Бес техника мен бес адам жұмылдырылып отыр. Алдағы уақытта жұмыс күрделене түседі. Елуге жуық адамды еңбекпен қамтимыз. Балабақша іргетасы дайын өнімдерден салынады. 90 балаға шақталған балабақша жеке инвесторлардың көмегімен тұрғызылады. Ал ықшам аудандағы 700 үй мен бір балабақшаның құрылысына 1200 адам, 60 техника жұмылдырылыпты. Рүстем Айткарым, Нұргүл Алина, Асар Ербұлан, Алматы, телеарнасы. Жалғастырамыз. Елімізде онкологиялық аурулардан өлім жетім көп десек, сол көшті өкпе обыры бастап тұр. Халықаралық қатерлі ісіктерді зерттеу агенттігінің мәліметінше, жылына әлем бойынша 2 миллионнан астам адам осы дертке шалдығады екен. Оның басым бөлігі ер адамдар. Қауіпті дерттен қалай сақтану керек? Таракальды ота қай уақытта жасалады? Бұл сұрақтарға студиямызда Алматы қалалық нөмірі 1-ші клиникалық ауруханасының таракальды хирургия бөлімінің жетекшісі Нұрлан Жарылқапов жауап береді. Нұрлан Серікұлы, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Жақсы, қазіргі уақытта таракальды хирургияның жай күйіне тоқталып өтсеңіз. Енді қазір медицина тез дамып келеріне байланысты. Қазіргі заманауи болашақ программасы бар, басқа да программалардың арқасында мамандар қазір баяғыдан қарағанда жеткілікті. Бірақ сәл айырмашылығы шетелде істеп жатқан нәрселерді біз бәріміз осында жасап атырмыз. Халық енді оны қазір көпсі біле бермейді. Сол себептен үйреншікті жаққа Южная Корея, басқа жаққа Ташкентке кетіп жатады. Сол себептен біз енді технологияның дамуына байланысты қазір жақсы жүйеге қалыпқа келді таракальды хирургия. Маман тапшы болғанымен білікті мамандар жетіспейді дейсіз ғой. Жақсы, қандай жағдайда азаматтарға таракальды хирургтың көмегіне жүгінген жөн? Сырқат белгілері қандай болу керек? Енді ең бастысы кез келген адам жарты жыл сайын флюра өтіп тұру керек, рентген өтіп тұру керек. Сол жерде бір ақау байқалған жағдайда таракальды хирургқа жолдамамен жіберіп тұру керек. Немесе жөтел пайда болған кезде бірінші рентген жасап, кеудесі ауыра бастаған кезде КТ жасап, компьютерлік томография жасап, таракальды хирургтарға хабарласса, ары қарай біз жолын айтамыз, неден қандай ем шараларын қолданатын. Жақсы. Осы салада жұмыс істеп жүргеніңізге 20 жылдан асыпты. Жалпы темекіден немесе вейп өнімдерінен зардап шеккен азаматтарға ота жасаған кезіңіз болды ма? Енді біз кез келген науқастан анамнез сұраймыз ғой. Анамнезінде жаңағы осындай вейп немесе кальян, темекі стажы бар жаңағы соларда іріңді аурулар немесе қатерлі ісіктер сондайлар кездесіп тұрады. Оларға операция жасаған көп жағдайда болды. Немесе қазіргі жас өспірімдерде осы темекілерді қатты еліктейтін болды ғой. Сол енді осы пайдалана отырып ата-аналарына жаңағы электронды темекі немесе жаңағы вейп темекілерін қадағалап тұрсаңыздар деп айтар едім. Өкпе қандай жағдайда болды ота жасаған кезде осы вейптен зардап шеккен азаматтарға? Енді оны айта берсең көп, бірақ іріңді аурулар көбінесе осы постоянно үнемі шегетін нелерде жаңағы иммунитет түскен кезде грипп дейді ғой, гриппен ауруға бастаған кезде бірденен өкпесі іріңдеп кетеді. Не осын енді ол
олардың құрамында организмге зиянды оншақты жаңағы нелер бар ғой, организмге зиянды заттар бар. Соның бәрінен жіктеп айта берсе өте көп, бірақ оның түбі жақсылық қалып келмейді. Яғни осы көбінесе айтып тұрмын, жаңағы қатерлі ісік, осы вейп, жаңағы электронды сигарет, кәдімгі қалыпты сигареттердің бәрі осындай ауруларға алып келеді. Отаға дейін жеткізбес үшін сырқаттан қалай сақтанған жөн, кеңес берсеңіз? Енді отаға осы темекілерді шекпеу керек, ләжі болса, және спортпен айлансу керек, жиі ауырса да ауырмаса да науқас жылына бір рет компьютерін томография өтіп тұру керек. Жақсы, түсінікті, ақпарыңызға рахмет. Халыққа шипаңыз дәрі берсін. Рахмет. Еске сала кетейін, таракальды хирургия түйткілімен бөліскен Алматы қалалық нөмірі бірінші клиникалық ауруханасының бөлім жетекшісі Нұрлан Жарылқапов болды. Құрметті көрермен, жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Президенті қазақстандықтарды мемлекеттік рәміздер күнімен құттықтап, елордадағы ту көтеру рәсіміне қатысты. Мерейлі мереке қалай тойланды? Инклюзивті орта, кедергісіз қоғам. Алматыда мүмкіндігі шектеулі жандардың мүмкіндігі қандай? Шешімін таппаған мәселе қайсы? Ақтауда рәміздер күніне орай патриот такси жолға шықты. Ақы алмай, есесіне жолаушыларға тарихтан сыр шерткен тұрғын кім? Келей эфирде жаңалықтар. Бүгін алаш баласы үшін аса қастерлі мереке мемлекеттік рәміздер күні. Егемендігіміз бен тәуелсіздігімізді айқындайтын басты нышанның бекітілгеніне биыл 32 жыл. Айтулы күнде барша қазақстандықтарды президент құттықтады. Қасым Жомарт Тоқаев Астанадағы Атамекен этномемориалдық кешенінде мемлекеттік туды көтеру рәсіміне қатысты. Салтанатты шарада ең алдымен еліміздің әнұраны шырқалып, ту тұғырға қонды. Артынша сөз алған мемлекет басшысы бұл күннің маңыздылығына тоқталды. Көк туымыз әрдайым биікте желбіре берсін. Туымызды тік ұстау әр азаматтың перзенттік парызы. Аспан түстес көк байрағымыз біздің мақтанышымыз. Спортшыларымыз туымызды талай рет жеңіс тұғырына көтерді. Жақында қазақтың қайсар қыздары Эверестке шықты. Туымыз әлемнің ең биік шыңында тағы да желбіреді. Отанды қорғау, оның тыныштығы жолында қалтықсыз қызмет ету абыройлы міндет деген президент 12 үздік әскери түлекке шен тапсырды. Өміріндегі маңызды белесті бағындырған таңдаулылар кезек-кезек мемлекет басшысының алдына келді. Мәртебесі артып, мерейі тасыған оларды жұрт көріп, ел таныды. Іс-шара соңында мемлекеттік күзет қызметі, қорғаныс және ішкі істер министрліктерінің құрмет қарауылы роталары президентпен жиналған қауым алдынан салтанатты түрде сап түзеп өтті. Аса мәртебелі жоғарғы бас қолбасшы мырза, Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері күнінде сіздің қолыңыздан әскери шен алу біз үшін зор мәртебе. Өзіңіз табыстаған офицер шені бізге ұлттық қауіпсіздікті сақтап, еліміздің тыныштығы мен тұтастығын қорғау жолында үлкен жігер береді. Мен бала кезімнен отанға қызмет етуді армандап, әскери жолды таңдадым. Мемлекеттің мызғымасы негізді саналатын рәміздер күнінде бас қалада әнұран әуелеп, көк байрағымыз желбіреді. Шаһардағы маңызды көшелердің бойында ту ілініп, тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлады. Айтулы мерекенің айбынын асырған думанды шараға біздің түсірілім тобы да қатысып қайтты. Республика даңғылы бойындағы бұл көрініс бүгін тіптен ерекше. Аспан түстес көк байрақтың кербез келбеті зәулім үйлерді одан сайын биіктете түскендей. Көше бойымен өткен астаналықтардың көңіл түкпіріндегі рухын оятқандай әсер қалдырды. Бұл күн қазақстандықтар үшін өте қажет, себебі кейбір мерекелерді ұмытып кетіп жатамыз. Сол мерекелерді еске салып тұру үшін және де тойлау үшін өзімізді патриоттық сезімді ояту үшін керек. Керемет қой, патриотизм өте әдемі. Өзі Турция қаласында, Турцияда каждый дүкенде, каждый үйде ілініп тұрады түріктің тулары деген. Өте әдемі де, бізде солай болса жақсы ғой. Үкімет рұқсат берсе, әдемі.
патриотизм, өскөтүрган балдарга өтө әдемі тәрбие. Туымыз бен елтаңбамызды асқаға әндіранымызды әспеттеуге тұрғындар да атсалысты. Бәйтерек монумент алдына жиналған жұртшылық думанды іс-шараны түбірге бөледі. Өнерпаздары қастерлі нышандарды ән күйге қосты. Артынша көпшілік рәміздердің тарихына қатысты, білім бәйгесіне қатысты. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Рәміздер күні болғандықтан біз шараларымызды 2-ші маусымнан бастадық. 2-ші маусымнан бастап қаланың үлкен сауда ойын орталықтарында, алаңдарда, саябақтарында тұрғындармен түрлі викториналық сұрақтар өткізілді, түрлі ойындар өткізілді. Сұрақтарға дұрыс мүлтікпей жауап берген тұрғындарға арнайы сыйлықтарымыз табысталды. Отандастарымыздың рухын оятатын шаралар легі бас қалада бүгін толастамат, ұзын саны 500-ге жуық мерекелік бағдарлама ұйымдастырылды. Сауда орталықтарымен қала көшелерінде мемлекеттік ту бейнеленген төсбелгілер мен жалаушалар таратылды. Камшат Мухамеджан, Нұрлан Өтегенов, Тастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Тәуелсіз елдің егемендігін айшықтайтын нышандар 1992 жылдың 4-ші маусымында бекітілді десек, сол тарихи күнді мереке деп тойлау 2007 жылдан бастау алды. Яғни 17 жыл бұрын конституциялық заң қабылданды, таңбаларымыз тарихи маңызға ие болды. Осынау күнді ұлықтаған Алматы жұрты бүгінде рухани мәдени шарадан кенде қалмады. Медеу спорт кешенінде ұзындығы 14, ені 7 метрлік көк байрақты көк аспанға көтерді. Барып көріп қайтқан тілші тарқатсын. Ту елтаңба әнұран. Бұл мемлекеттік рәміздер Қазақстан Республикасының дербестігі мен тәуелсіздігін бір тұтастығын бейнелейді. Халықтың жығылмас рухын, арман тілегін көптің көкейіне жеткізеді. 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күні. Осыған орай Алматыдағы Медеу спорт кешенінде мемлекеттік туды салтанатты түрде көтеру рәсімі өткізілді. Маңызды шараға 1000-ға жуық адам жиналып, әнұранды бір уақытта шырқады. Рәміздер күні барша қазақ жұртына құтты болсын. Өзімнің достарыммен, өзімнің ағайларыммен осы іс-шараға келіп отырмын. Бүгінгі күн өте жақсы өтуде. Мемлекеттік рәміз бұл жастарды ұлт сүйгіштікке тәрбиелеу, еліміздің жарқын болашағы үшін, ұрпақтарды тәрбиелеу үшін бірден бір символ, нышаны деп айта аламын. Дәстүр бойынша біз 4-ші маусым күні таңғы сағат 11:00-де біз әр жылы туды көтереміз. Соған біз жиналып отырмыз. Мерекелік жиынға Алматы қаласының әкімі Ерболат Досаевпен қатар Батыр президенттік полкының әскерилері, мәдениет және спорт қайраткерлері мен жастар ұйымының өкілдері қатысты. Рухани мәдени іс-шара кейіннен концерттік бағдарламаға ұласты. Кез келген елді тудан таниды ғой. Сондықтан біз үшін бұл іс-шара, бұл мереке өте үлкен, өте маңызды деп ойлаймын. Бүгінгі мына мейрам бүткіл қазақстандық үшін үлкен мейрам деп есептеймін. Бұл күні қуанып тұрып, балаларымызға да оны көрсетуіміз керек. Еліміздің бірлік ынтымағылығы әмеше мықты болсын, асманымыз ұшық, жұртымыз тірінш, халқымыз аман болсын деген келеді. Қаладағы іс-шаралар легі мұнымен тоқтамайды. Мемлекеттік рәміздер күніне орайластырылып, Алматының әр ауданында дөңгелек үстел форматындағы жиындар мен фотокөрмелер өткізілсе, Алатау дәстүрлі өнер театрында концерттік бағдарлама ұйымдастырылады. Мерекелік жиын Отырар сазы академиялық фольклорлық этнографиялық оркестрінің «Менің елім» патриоттық кешімен қорытындыланады. Рүстем Айткарым, Рашиддин Якупов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Ақтаулықтарды рәміздер күнін атап өтуде кенде қалмады. Өңірде патриот такси жолаушыларға тегін қызмет көрсетіп жүр. Көк түспен көмкеріліп, ту жамылған көліктің жүргізушісі мінген жолаушылардан ақы алмай, орнына сұрақ қояды екен. Қазақстан тарихы рәміздерімен алаш азаматтары туралы сауал әзірлеген ол, дұрыс жауап үшін арнайы сыйлық ұсынған. Көлігін айрықша сәндеген Әлия Исаева патриот бол жобасын қолға алып, қоғамдық жұмыспен айналысуға ден қойыпты. Патриотты, тарихи және тұлғаларымыз туралы жалпы өзіміздің қазақтың тарихын ұғындырып және оларды түсіндіріп және біліп жүрсін, біле жүрсін деген айдармен өткізіліп жатырған шара. Кез келген адамға сұрақ қойып, өзінің барар жеріне тегін апарып тастаймын. Жүргізушісі өзім болам, сұрақты қоятын өзім. Айтылмаған тың дүниелерді осы патриот таксиге отырған азаматтарға түсіндіремін деп ойлаймын.
Көліктің тек сырты емес, ішіде безендірілген. Темір тұлпардың төсеніштеріне дейін ту түстес. Жалпы патриот таксидің қызметі Ақтау жұртына да ұнаған көрінет. Діттеген жеріне тегін бару әрі сыйлық алып қалу көңілімді көтерді, дейді жолаушы Қазбек Мырзағалиев. Тегін жеттім, я сұрақтарға жауап бердім, тегін жеттім, ақша төлеймін ба дедім, жоқ, бермей ақ қойды, бұл патриот жоба болғандықтан, тұрғындардың бәрін осылай тегін жеткіземіз, бізге сұрақтарға жауап бердім. Әлемде 1 миллиардтан астам адамның мүгедектігі бар. Ол дегеніміз әрбір алтыншы азамат. Ал Қазақстанда осындай физикалық ерекшелігі бар жандардың жүріп тұруына түрлі жағдай жасалып, инфрақұрылымдар дамып келеді. Десе де, арбаға таңылған азаматтардың сөзінше шешімін күтіп жүрген мәселелер әлі шаш етектен. Ерекше жандар не дейді? Тілшіміз біліп қайтты. Кембағал жандардың әр күні біз елестете алмайтын түрлі кедергімен қиыншылықтарға толы. Кейде үйден шығудың өзі бір сынақ болуы мүмкін. Арайлым Қазмағанбетова өзімен тағдырлас жандармен тығыз жұмыс істеп, олардың діттеген жеріне жетуіне септігін тегізеді. Арайлым қала қарқынды дамып келе жатыр, бірақ кейбір ғимараттарға кіру нағыз экстрим болуы мүмкін деп күйзелді. Бұл жұмыстың өзіндік қиыншылықтары да, қызықшылықтары да бар. Өзіме қатты ұнайды жұмысым. Өзім сияқты тағдырластарымнан жаңағы паратын жерлеріне қабылдаймын. Қазіргі кезде бізде заявкалар өте көп. Енді кемшіліксіз болмайды ғой, арасында кемшіліктеріміз бар. Енді пандустар жайында мысалға кемшіліктер бар. Тағдырдың тауқыметін тартып, қоғамда жүріп тұру қиындық туғызатын мүмкіндік шектеулі жандардың алдынан кездесетін кедергілер өте көп. Сол сынақтардың кішкене бір бөлігімен бүгін біз де танысып жатырмыз. Арбамен жүріп тұру шыны керек өте қиын, оңай дүние емес. Қаладағы инфрақұрылым жылдан жылға дамып келе жатыр. Бірақ оған қарамастан кейбір жеке кәсіпкерлер кейбір нормаларды сақтамайды екен. Ал бір нүктеден екінші нүктеге дейін жету үшін арнайы такси қызметін шақыру керек. Ол да кейде бәріне бірдей жете бермейді екен. Ағай, маған көмектесіп жүресің бе? Қаладағы арнайы инватакси мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен көмек көрсетіп келеді. Алайда бұл қызметтің қауқары мен тиімділігі де сынға түсіп отыр. Қосымша бөлінген қаражатты ескере отырып, қазір қалада 100 бірлік арнайы көлік құралы жүріп тұр. Бірақ мегаполисте әлі де көлік саны жеткіліксіз. Себебі тапсырыстар күн санап артып келеді. Сондай-ақ арбаға таңылған жандар арнайы пандустардың жоқтығына, ал барының нормаға сай келмейтініне шағым айтады. Қалалық мүгедектер қауымдастығының төрағасы биыл осындай 15 мың нысанға тексеріс жүргізілетінін айтты. Мүгедектігі бар адамдар әрине мына жүріп тұру мәселелері күрделі тұр. Мысалы деп айтсақ, мына арбамен жүретін адамдарға өте қиын. Мониторингтар болып жатыр. Былтырғы жылда 7,5 мың объектіні мына үкіметтік қызметтер көрсететін, ода больница, школа, басқа да объектілерді, бизнес емес объектілерді бәрін тексеріп шықтық. Біздің ұсынысымыз бойынша былтыр акимат ол қаражатты көп бөлді сол жұмысқа. Жылдың басында инватакси қызметіне 1 миллиард 159 миллион 890 мың теңге бөлінген. Қызметтің бір сағатының құны жеңіл көліктер үшін 3700, ал арнайы жабдықталған көліктер үшін 4500 теңге. Количество услуга получателей каждым днем растет. Такси қызметін тұтынатындар күн санап артып жатыр. Күніне 5-10 адам қосылып хабарласады. Ересектер мен балаларды қосқанда өте көп адамды қамтимыз. Бұл жоба тірек қимыл жүйесінде ақауы бар адамдарға көмек ретінде жүзеге асып жатыр. Жыл сайын қарқынымыз артып келеді. Биылдың өзінде тағы 24 көлік бөлінді. Қалада инватакси қызметін 2000-нан астам адам пайдаланады. Олардың ішінде 800-і мүгедектігі бар балалар. Жыл сайын бұл қызметке деген қажеттілік артып келеді. Сондықтан келесі жылдың мамырында көлік саны 130-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Әйкерім Пернебек, Ернат Болатбек, Хангелді Ахметхан, Алматы телеарнасы. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм. Аман сау болыңыздар.